Сәлем достар, сіздермен бірге мен Айзада. Бүгін осындай дәмді әрі өте оңай әзірленетін кабачковый торт әзірлейтін боламыз. Дәмі де өте керемет болып шығады және қонақтар келген жағдайда дастарханға қойсаңыздар, дастархандарыңыздың да сәнін ашып тұратын болады. Алдыменен менің осы видео рецептімді толықтай көріп, арнама тіркеліп, лайк, комментарий басуды ұмытпаңыздар, және де төмендегі қоңырауша белгісін басып кетіңіздер. Сол кезде менің ең бірінші болып салған видеоларым сіздерге көрінетін болады. Неке көріп тұрғандарыңыздай торт өте керемет болып шығады. Видеомды соңына дейін көріп, менімен бірге жасап көріңіздер. Алдыменен біз осы тортымызды әзірлеу үшін блинчигін жасап аламыз. Ол үшін бізге осындай кабачоктарымыз қажет болады. Барлығын осындай үгіткішімізден өткізіп аламыз. Кейін үгіткіштен өткізілген кабачоктарымыздың барлығының үстіне тұзымызды салып, қолымызбен жақсырап қысып, осындай бойындағы суларын шығарамыз және 10-15 минут көлеміне қоямыз. Мінекей 10-15 минут тұрғанның өзінде де бойында осындай сулары бөлініп шығады. Оны да қолымызбен жақсылап қысып, суларынан осылай ажыратып аламыз. Кабачоктарымызды осылай құрғатып алуымыз қажет қолымызбен. Неге бойынан осындай суы шығады. Кейін құрғап дайын тұрған кабачоктарымыздың үстіне жұмыртқаны салып, барлығын тағы да біркелкі массаға келіп араластырып аламыз. Мен барлық мөлшерін осы видео астында қалдырған болатынмын. Сол бойынша қарап жасасаңыздар болады. Егер жақсылап біркелкі массаға дейін әкеліп, қасығымыздың көмегімен араластырып аламыз. Және де үстіне турап дайын тұрылған осындай укропымызды да саламыз. Укроппен де осылай тағы да жақсылап біркелкі массаға келтіріп араластырып аламыз. Егер жақсылап барлығын араластырып алдық. Және де дәміне қарай тұзымызды саламыз. Және електен өткізіліп тұрған ұнымызды да біртіндеп салуымыз қажет. Барлығын бір салуға болмайды. Ол кезде жаңағы қимамыз қамыр болып кетеді. Сол үшін ұнымызды біртіндеп салып, қасығымызбен жайлап осылай араластырып аламыз. Мінекей біздің массамыз дайын болды. Енді осы тортымыздың құймасын қызып тұрған табаға кішкене ғана сұйық майды құйып, осылай блинчик қылып пісіріп аламыз. Қасығымызбен салып және қасығымыздың көмегімен жұқалап және біркелкі дөңгелек қылып осылай жайып алуымыз қажет табамызға. Кейін құймамызды салғаннан кейін 5 минут көлемінде осылай екі жағынан қызартып қуырып пісіріп аламыз. Қасығымызбен біркелкі формада барлығын дөңгелек қылып осылай пісіріп алуымыз қажет. Неге осымен біздің блинчиктеріміз дайын болды. Менен 5 осындай дөңгелек бірдей блинчик шықты. Кейін біз ортасына кремін дайындаймыз. Ол үшін майонездің үстіне 2 сарымсақты осындай уақ үгіткіштен өткізіп алуымыз қажет. Майонез болмай қалған жағдайда қаймақпен де алмастырсаңыздар болады. Кейін үстіне дәміне қарай тұзымызды және бұрышымызды саламыз. Көп салудың қажеті жоқ. Жаңағы блинчиктерімізге де пісірер кезінде тұз салған болатынбыз. Сол себепті креміне шамалы ғана салсақ жетеді. Кейін ортасына салу үшін осындай қызанағымыз қажет болады. Қызанағымызды да осылай екіге бөліп, кейін жіңішкелеп осылай турап аламыз оны да. Мінекей бізде барлығы дайын болды. Енді тортымызды жинай берсек болады. Алдыменен осылай блинчигімізді қойып, оның үстіне сарымсақ пен майонез араласқан кремімізді үстіне жағып шығамыз осылай. Кейін ортасына жаңағы қызанақтарымызды да біртіндеп қойып шығамыз. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша арасына қиярды да араластырып салсаңыздар болады.
турап дайындаған кезде, кескен кезде ортасынан әдемі болып тұрады, қияр салсаңыздар да. Мінекей болғаннан кейін бетіне екінші блинчигімізді қойып, дәл осылай барлығын жинап шығамыз. Кремімізді жағып, кейін үстіне осындай қызанағымызды қойып, біркелкі етіп осылай жинап шығамыз. Міне бізден 5 блинчигімізден тортымыз дайын болды. Кейін үстіне өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша сәндесеңіздер болады. Менің қолымда болған укроппен және де осы қызанағымызбен үстін әсемдеп шыққан болатынмын. Кейін дайын болған тортымызды өзіміздің холодильнигімізге 30 минут көлемінде қойып аламыз. Мінекей осымен біздің тортымыз дайын болды. Өте дәмді және өте әдемі болып шығады. Сіздер де менімен осы видео рецептім бойынша жасап шығыңыздар.